Сәби қайырымдылық қоры 2002 жылдан бастап жүйелі түрде көптеген жобалар аясында өз қызметін атқаруда. Біздің әр жобамыз еліміздің салауатты өмірі мен білімінің деңгейін жоғарылатуға арналған. Соның бір дәлелі, бүгінгі балалар мен жасөспірімдерге арналған «Домбыра дастан» байқауы. Қордың 20 жылдығына орай өткізіліп отырған бұл байқаудың тағылымы мол. Республикалық деңгейде орын алып жатқан дүбірлі додаға еліміздің түкпір-түкпірінен жас домбырашылар көңіл күйін ағытып, өмір сырын төгітіп, домбыраның үнін жеткізіп, дастан жырланғандай әсер беруде. Байқауға қатысушылар жас ерекшелігі бойынша кіші топ және жасөспірім тобы болып екіге бөлінді. Байқау 3 кезеңнен тұрды. Іріктеу кезеңінде 548 өтінім қабылданып, жартылай финалға 213 қатысушы жолдамалды. Ал финалда 35 жас өнерпаз бас жүлдеге таласты. Байқаудың жүлде қоры бұрын соңды болмаған 40 миллион теңгені құрайды. Іріктеу кезеңі 10 қаңтардан бастап арнайы «Домбыра дастан.kz» парақшасына видео жіберу арқылы онлайн түрінде өтті. Ал жартылай финал наурыз айында Атырау, Нұр-Сұлтан, Шымкент және Алматы қалаларының концерттік залдарында офлайн форматында өтті. Соңғы ақтық кезеңде финалистер өз өнерлерін 21 мамыр күні Алматыда көрсетті. Байқау мерзімі 5 айға жуық болды. Ал 22 мамырда Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының үлкен залында гала концерт өтті. Сахнада дирижер және композитор Айтқали Жайымовтың жетекшілігімен Секен Тұрысбеков, Абылай Тілепберген, Айгүл Үлкенбаева, Асылбек Еңсепов және тағы басқа Қазақстанның белгілі күйшілері оркестрмен бірге қазақтың ұлы шығармаларын орындады. Сол кеште дүбірлі доданың басты жүлдегерлері анықталды. Кіші топта 3-ші орын және 1 миллион теңге көлеміндегі ақшалай жүлде Тукулов Азамат және Құрманжан Әсетке берілді. 2-ші орын және 4 миллион теңге көлеміндегі грант иегері Әліпбек Дарын болды. 1-ші орын мен 6 миллион теңгені Сәрсенғазы Айтмар жеңіп алды. Гран-при және қомақты 8 миллион теңге көлеміндегі бас жүлде Дәулетбай Аянаға бұйырды. Жасөспірімдер тобынан 3-ші орын және 2 миллион теңгені Саят Нұрали иеленді. 2-ші орын мен 4 миллион теңге көлеміндегі грант Әбдіжали Бекнұрға бұйырды. 1-ші орын және 6 миллион теңге ақшалай сыйақы Жанатбек Бағдәулетке берілді. Гран-при мен 8 миллион теңге көлеміндегі бас жүлдеге Сағатбек Нұрдәулет қол жеткізді. Жеңіс құтты болсын! Домбыра дастан байқауының абыройы осы жеңімпаздарға байланысты болады. Байқаудың келесі кезеңі 2024 жылға жоспарланып отыр. Домбыра ұстаған әр баланың шабыттары самғасын, саусақтары талмасын.